Сәлеметсіздер ме оқушылар? Сіздермен 127 сабақ жазбаша көбейту мен бөлудің алгоритмін қолданып есеп шығарамыз. Бірінші есепке қарайық. Бізден сұрап отыр, қандай мамандық иелері материалға жұмсалатын шығынды білуі тиіс екенін анықтаңдар дейді. Материалға жұмсалатын жалпы шығынды, бір бұйымға кететін шығынды санын қалай табуға болатынын есіңе түсір дейді. Кесте бойынша есеп құрастыр және оны шығар дейді. Мына жерде бірінші аспаз, тігінші, аспаз, дүкен иесі түрі және яғни құтқарушы. 4 мамандық иесі беріліп тұр. Енді бір есепке қараңыздар, бір бұйымға жұмсалатын шығын, мынау шығын, мынау саны, мынау жалпы шығынның мөлшері екен. Біріншісінде біз жалпы шығын табу үшін бір бұйымға кететін шығын мен оның данасын көбейтеміз. Сонда жалпы шығын шығады. Сонда 123-ке көбейтеміз, 369 шығады екен. Екіншісінде бізде бір бұйымға кететін шығынның саны белгісіз, бірақ жалпы шығын мен данасы белгілі. Яғни ол үшін біз 225-ті 9-ға бөлеміз. Сонда мына жерде 75 сантиметр кетеді екен. Үшіншісінде саны белгісіз, бірақ бір бұйымға жұмсалатын шығын мен жалпы шығынның мөлшері белгілі. Сондықтан жалпы шығында келемізде жұмсалатын шығынға бөлеміз. Сонда 128 дана екен мына жерде. Екінші кесте бойынша есеп құрастыр, оларды шығар деп тұр. Бір бұйымға жұмсалатын шығын 4 метр, X саны белгісіз, жалпы шығын 20 метр. Енді мына жерде 1 дейді, яғни 20-ны 5-ке бөлеміз. Сонда 20-ны 4-ке бөлеміз, сонда 5 шығады екен. Енді мына жерде біз белгісіз, сондықтан 35-ті 5-ке бөлеміз, сонда 7 метр шықты. Екінші кестеде мына жерде белгісіз болып тұрады бізге. Ол үшін біз 4-ті 6-ға көбейтеміз, 24 шықты. Белгісіз бізде, оны 24-ке 3-ті бөле саламыз, сонда 8 шықты. Үшінші есеп. 3 адамға құймақ дайындау үшін 6 алма жұмсалды дейді. 8 адамға құймақ дайындау үшін неше алма қажет деп сұраптыр. Ол үшін біз 3 адамға 6 алма жұмсалды дейді. Қанша алмадан кеткенін білу үшін 6-ны 3-ке бөлеміз. Сонда бір адамға 2 алмадан жұмсалды. Енді 8 адамға қанша алма қажет екен білу үшін осы 8-ді 2-ке көбейте қоямыз. Сонда жалпы 16 алма қажет екен 8 адамға. Екінші, тігінші 4 көйлекті сәндеу үшін 24 метр таспа жұмсады дейді. Енді 42 метр таспамен неше көйлек сәндеуге болады дейді. Бірінші біз 24-ті 4-ке бөлеміз, яғни 24 метрді 4 көйлекке бөлеміз, сонда әр көйлекке 6 метрден кеткен екен. Енді 42 метрге қанша көйлек шығатынын білу үшін бір көйлекке 6 метрден кетсе, осы 42-ні 6-ға бөлеміз, сонда 7 көйлек шығады екен. Басы, сырлаушы 6 метрлік қоршауды бояу үшін 3 килограмм жұмсады дейді. Яғни 18 килограмм бояумен неше метр қоршауды бояйды дейді. Енді 6-ны 3-ке бөлеміз, сонда 2 метр екен. Енді 18 метрлік қоршау үшін қанша метр керек деп тұр, оны 2-ке көбейте қоямыз, сонда жалпы 36 метр керек екен. В. Ағаш ұстасы 5 орындық жасау үшін әрқайсысына теңдей 40 бұрынданы шеге жұмсады дейді. Яғни 40-ты 5-ке бөлеміз, 8 шеге. Егер 72 бұрандалы шеге жұмсаған болса, онда қанша орындық жасады дейді. Осыны 72-ні 8-ге бөлеміз, сонда 9 орындық жасаған екен. Төртінші есеп. Өрнекті баған түрінде жазып есептегіне дейді, және дұрыстығын тексер деп сұраптыр. «253 3-ке көбейтеміз, 762, 148 2-ке көбейтеміз, 296, 776, 556-ны 4-ке бөлеміз, 139, 777-ні 3-ке бөлеміз, 259,
127-ні 5-ке көбейтеміз, 635. 119 7-ге көбейтеміз, 833. 486-ны 3-ке бөлеміз, 162. 894-ті 3-ке бөлеміз, 298. Әсі, 609-дан 495-ті аламыз, 114. 850-ден 61-ді аламыз, 798. 98-ге 329 қосамыз, 427. 970-ден 602-ні аламыз, 368. 780-ден 65-ті аламыз, 415. 924-ден 401-ді аламыз, 583. 530-дан 431-ді аламыз, 98. 300-ден 49 аламыз, 251 шығады екен. 5-ші. Өрнектерді құрастырып, бұлардың мәнін тапсырып тұр. Бірінші біз мыналарды көбейтіп шығамыз. 7-дегі 7-міз қанша еді? 49 дұрыс. 87-ні 8-ді 7-ге көбейтеміз, 56. 7-ні 9-ға көбейтеміз, 63. 6-ны 7-ге көбейтеміз, 42. 5-ті 3-ге көбейтеміз, 15. 6-ны 4-ге көбейтеміз, 24. 7-ні 0-ге көбейтеміз, 0. 9-ге көбейтеміз, 18. Енді өзіміз өрнек құрастырайық. Мынаны 7 көбейту 7 қосу 7 көбейту 9 дейміз. 7-ге 7-ні көбейтеміз, 49. 7-ні 9-ға 63. Енді екеуін қосайық. 9-ді 3-ге қосамыз, 12. Екісі түсіп бір ойда. 6-ны 4-ге қосамыз, 10. Ойдағы 1 мен 11. 112 шықты. Осылай өздеріңіз өрнектер құрастырасыздар. Мына жаққа қосу ол амалын қойып, мына жаққа алу амалы. Алуға бір есеп шығарайық. 5 көбейтілген 3, алу 7 көбейтілген 0 дейік. 15. 7 0-ге 0. 15-тен 0 тастаймыз, 0. Яғни 0 деген ол жоқ деген сөз. Осылай қалған есептерге өздеріңіз өрнектер құрастырып шығарыңыздар. 6-шы салыстыр деп тұр. 1-ші бәрін орындап шығайық. 2-ні 8-ге көбейтеміз, 16. 8-ге көбейтеміз, 16. Яғни бұлар тең. 6-ны 2-ге бөлеміз, 3. 12-ні 2-ге бөлеміз, 6. 6 үлкен. 5-ті 4-ге көбейтеміз, 20. 5-ті 3-ге көбейтеміз, 15. 20 үлкен. 14-ті 2-ге бөлеміз, 7. 15-тен 8 алып тастаймыз, 7. 7 мен 7 тең. 4-ті 2-ге көбейтеміз, 8. 14-ті 2-ге бөлеміз, 7. 8 үлкен. 7-ні 2-ге көбейтеміз, 14. 244-тен 230 алып тастаймыз, 14. Сонда екеуі тең деген сөз. 7-ші. Теңдеулер құрастырып оны шеш дейді. Яғни мыналардың бәрі x деген сөз балалар. X. Бірінші бай құрастыр. 12 қосылған x тең 24. X тең 240-тан 12-ні алып тастаймыз, 228 шықты. Енді орнына қойып көрейік. 12-ге x-іміз 228-ті қосамыз, сонда 240 шықты. Дәл солай. Екіншісі 260 алынған x тең 240. X тең 260-тан 240 алып тастаймыз, x тең 20. Екінші. X қосу 16 тең 480. X тең 480-нен 16-ны алып тастаймыз, сонда x-іміз тең болады 464-ке. 90 қосу x тең 480. X тең 480-нен 90-ны алып тастаймыз, x-іміз тең 390 болады. Дәл солай алады да x деп ары қарай өздеріңіз шығарыңыздар. Яғни мына жерде де x минус 170 тең 300 болады. Осыны орындайсыздар. Мына жерде дәл солай 670 алынған x тең 60 болады. Ары қарай орындайсыздар. Осымен сабағымыз аяқталды балалар. Сау болыңыздар.